Қарағанды облысының Үштөбе ауылы маңындағы орманға біреулер көп мөлшерде тауықтың сүйегін төгіп кеткен. Құс қалдықтары қоршаған ортаға айтарлықтай зиян келтіріп жатыр дейді экологтар. Негізінде бұл ауылдың іргесінде құс фабрикасы бар, бірақ қоқыс тасыған жәшіктер оларға тиесілі болмай шықты. Табиғат жанашырлары заңсыз әрекетке барғандарды анықтау үшін полицияға хат жолдады. Әлі анықталған жұмыстар жүргізіліп жатыр. Департамент полициясы мамандарымен ұсталған жағдайда Қазақстан Республикасының әкімшілік кодексінің 344 бабына сәйкес жауапкершілікке тартылады. Пока жатыр, түк тазаланған жоқ. Оны кім тазалау керек сонда? Анықтаған жағдайда жаңағы кім қоқысты тастап кетті, сол кісі өзі тазалайды.